Қайырлы күн, қадірменді көрермен. Аптаның алғашқы күнінде назарларыңызға әдеттегідей бағалар мағамы және мен Кәусар Айыпберген қызы. Бүгін осы айдағы ең қажетті тауарлардың бірі үйде мектеп жасындағы баласы бар. Әр отбасы сатып алатын кеңсе заттарының бағаларына көз жүгіртеміз. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы берген мәліметке сәйкес, 2016 жылдың басынан бұл тауарлар жалпылғанда 4,5%-ға қымбаттады. Аймақтар көлемінде канцелярияның құны әртүрлі қаңтар мен мамыр айлары аралығында. Ең қымбат тауарлар Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Оңтүстік Қазақстан, Жамбыл, Солтүстік Қазақстан облыстары мен Алматы қаласында байқалған. Ал Маңғыстау, Қызылорда және Алматы облыстарында өзгеріс болмапты. Соңғы 3 жылдағы бағалар динамикасын қарастырсақ, ең үлкен қымбатшылық өткен жылы байқалған. Орташа есеппен кеңсе тауарлары 13%-ға өскен. Оның себебі теңгенің құнсыздануы. Бағалардың күрт шарықтауы әсіресе оқу жылының алдында тамыз айында байқалады. Кеңсе тауарларының басым бөлігі импортталады. Бір қуантарлығы жыл сайын сырттан келетін қалам қарындаш сызғыштар көлемі кеміп келеді. Мәселен, 2011 жылы біз аталған тауарлардың 90%-ын шетелден сатып алсақ, 2012-де ол 81%-ға жетті. 2013 жылы 74, 2014-те 71%-ға кемісе, биылғы жылдың қаңтар-мамыр аралығында ол көрсеткіш тіпті 63%-ға дейін жетті. Сәйкесінше, өзімізде жасалатын тауарлар көлемі аздап болса да артып келеді. 2011 жылы ол небәрі 9,3%-ді құраған еді. Бүгінгі күні ол 36,2%-ға жетті. Көпшілігі Қытай, Ресейден келеді. Ал оқушыларға арналған киім-кешектің басым бөлігі Түркия, көршілес Қырғызстандікі. Ал экспортқа Қазақстан әзірге кеңсе тауарларын шығара алмайды. Елде жасалатынның бәрі өз еліміздің ішінде сатылады. Елдегі кеңсе тауарларының ең ірі дүкендерінің бірінде мектеп оқушыларына ең қажетті заттардың орташа бағаларын атап өтсек, қаламды 100, қарындашты 30, күнделікті 250, дәптерді 14, сызғышты ең кемі 35 теңгеден алуға болады екен. Алайда қалалық базарларда олардың бағасы әлбетте 10-30 теңгеге төмен. Демек, балаларыңызды мектепке ақылмен қалта тиіспейтін қолайлы бағалармен дайындауға болады. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын.